мүмкін көмектеспек. Есімі Жанат болады. Бізде осы бір екі рет болды. Аяқтарын көрген шығарсыздар. Осыны бастап басында сенбедік. Осы екі жеті болды, мына кісі менен естіппеген. Не болды, қалай болды деп сұраймыз ғой жұмыста. Енді маған да өзгеріс болып жатыр, енді де сол баса болады. Давление төмен бастады. Салмақ түсіп кеткен. Ауырмайтын жер жоқ қой екен. Ауырмайын деп сөйтіп тексерсек, 12 букет алып шықты ғой. Енді онда сезіліп жатыр, сол екі жеттен асып кетіп ішіп жатырмыз. Бас ауырған қойды. Найызбен цитрамон, кетанақ түспейді. Соны енді кішкене байқаған жүрміз ғой екі жетті. Мына үлкен дәрет сәйбет болып отыр. Ұйқыда да мына ертеңгісін бас ауырып тұр. Ұйқыламай тұратын. Ол да түзеліп жатыр байқауға. Түнде мына жаңағы елеп ресторанның жаңағы түнде ені тазалайды дегені ол да байқалып жатыр. Кейде мына тоқ ішек батып ауырады да. Білесің. Міне осы база үйді алып шығып жатырмыз біз. Екі жет болып жатыр, үшінші жеті кетіп тұрады. Көбейіп тиіп жатыр, пайдасын көріп жатырмыз. Енді бір ауыз болса да айта кетейік деп. Жаңадан келіп жатқан кісілер бар. Рахмет, осы мен шақырған Руслан мырза, Асылбек мырза. О, молодец. Жоғар жағымыздағы мына Райхан ханым. Бәрін түсіндіріп айтып жатыр, білмеген сұрап жатырмыз. Енді результат жақсы, сезіліп жатыр, білініп жатыр. Біразға болса айтып кетіп жақсы нәрсені айтып өткен. Рахмет. Керемет, керемет.